Испан кемесі жерорта теңізінен құтқарылған 700-ге жоқ босқынды Италияның Аугуста айлағына алып келді. Оларды портта Қызыл Крест қызметкерлері күтіп алды. Келімсектер арасында әйелдер мен балалар бар. Бұған дейін Катания кемежайына 868 мигрант жеткізілген еді. Кемелерді босқындардың дені Нигерия, Мали, Сенегал және Африканың басқа да елдерінің азаматтары. Айта кетейік, демалыс күндері Италияның теңіз сақшылары Ливия жағалауына жақын жерорта теңізінен 2200-ден астам босқынды құтқарып қалған болатын. Ал халықаралық көші-қон ұйымының мәлімдеуінше, биыл жыл басынан бері осы теңізде 4000-нан астам мигрант қаза тапқан.